Шашыңыз жиі түсіп жұқарып жатса, ондай видеоны соңына дейін қараңыз. 2 литр жылы суға 10 тамшы йодты араластырып, сумен шашыңызды шампуньдап жуасыз. Кондиционер қолданасыз. Йод шаштың түсуін тоқтатуға көмектеседі және шашыңызды жұмсартатын болады. Досыңызға видеоны жіберуді ұмытпаңыз. Витаминді уақытылы дұрыс ішкен өте пайдалы. Мысалы, витамин D3-ді таңда, таңғы аспен бірге, оған қоса омега-3 және витамин С. Осы үшеуін таңғы аспен бірге ішесіз. Одан кейін железо, яғни темір және витамин В-ны міндетті түрде таңғы астан кейін 30-40 минуттан кейін ішу міндетті. Қыздар, егер сіздер күнделікті йодты қабылдап жүрсеңіздер, оны міндетті түрде түстен кейін, яғни түскі тамақтан кейін ішу керек. Ал магнийді міндетті түрде ұйықтар алдында, яғни кешкісін 1-2 сағат алдын ішіңіздер. Үй жағдайында бауырды тазалайтын сусын жасаймыз. Ол үшін осындай домашний жүзім керек болады. 10-15 штугын алып, 300 грамм суға төмен отта қайнатамыз. 15 минут қайнатамыз. 10-15 минут қайнатсаңыз жетеді. Дайын болған компотты азанда кешке тамақтан 1 сағат алдын ішіп, 1 ай қолданыңыз. Бауырдағы майды ыдыратады, бауырдың жұмыс жасау функциясын жақсартады.